Ассаламу алейкум, қадірменді ағайын, жетсу телеарнасының эфирінде елделең еткізген оқиғалардың мән-жайын жеткізетін полиция қызметі хабары департаментінің арнайы студиясында хабарды жүргізіп тұрған Серік Өпиев. Көктемнің алғашқы бағдарламасын жабырқататын қылмыстар мен құқық бұзушылықтарға емес, жүрегімізге жылу сыйлайтын аруларға, әпке қарындас, аналарға арнаймыз. Нақты айтсақ, бүгін иығына погон тағып, елге қызмет етуге ант еткен полицей арулар туралы көрсетеміз. Жедел басқару орталығында тыныш ететін күндерді саусақпен санауға болады. Күн сайын 102 арнасына соғылған мыңдаған қоңырауға операторлар жауап береді. Негізінен телефон құлағында нәзік жандылардың отыратыны белгілі. Психологтардың пайымдауынша, әйелдердің нәзік дауысы сенімділігі ұялатып қиын шақта қолдау береді екен. Қала көшелеріндегі барлық жағдай бейнебақылау камералары мен оператор қыздардың жіті назарында. Операторлар полиция қызметіндегі нәзік жандары бар. Олар погон таққан ер адамдармен қатар қызмет атқарып, нарядтарға түседі. Дабыл бойынша тәуліктің кез келген сәтінде жұмысқа тартылады. Түскен хабарламалар бізге жаңағы 102 арнасынан түскен хабарламалар бізге түседі. Яғни біз ағай инспекторлар жедел түрде басқа нарядтарды тез арада жіберіп, жедел түрде 5 минут аралығы 10 минут әрбір бөлінеді. 5-10 минут аралығында біз тез арада жібереміз. Сол уақытта егер қылмыс болып атқан кезде, мысалы, қандай да бір зорлық зомбылық, немесе ұрлық фактісі болып атқан оқиғаның жаңағы мән-жайы анықталып атқан кезде, тез арада біз жаңағы камералар арқылы, бейнебақылау арқылы қарап, сол арқылы қылмыстың мән-жайын ашып, жаңағы анықтаймыз. Көп жаңағы біздің жұмыста өте қызықты мәселелер бар, қызықты жағдайлар бар, себебі көп оқиғаларды мысалы бейнебақылау арқылы, камералар арқылы анықтап, соның жаңағы іс-шараларды қолдануға болады. Біздің қызметкерлердің арқасында деп айтуға болады, басқа жаңағы сыртта жүрген жаңағы криминалистер болсын, жедел тергеу тобы болсын, сол кісілер жаңағы біздің бейне бақылау камералары арқылы жаңағы жүргізілетін тез арада жедел түрде табылатын қылмысты ашу барысында ол кісілер жаңағы сол қылмыстарды ашады. Біз көрсетеміз ол кісілерге, міне осындай біз жаңағы осындайды анықтадық, осындай адам деп жаңағы бағдарлама арқылы, ориентировка дейді ғой орысша, сол арқылы біз анықтаймыз. Жедел басқару орталығының қызметкерлері тәуліктік нарядқа түссе, штаб қызметкерлері күн сайын елден бірін жұмысқа келіп, ең соңғылардың бірі болып жұмыстан қайтады. Қауырт жұмыс пен қызметте қарбалас болса да, арулар өздерінің әдемілігін еш жоғалтқан емес. Бұл департаменттегі ең жұлдызды бөлімшелердің бірі. Нәп-нәзік арулардың иығындағы майор немесе подполковник шенінің жұлдыздары олардың айбынын арттырып тұр. Ұжым негізінен заңгер мамандардан құрылған, өйткені олар жұмысты жоспарлау мен және құжат айналымын бақылауды жүзеге асырады. Одан өзге оларға жүктелген міндеттер де көп. Біздің елімізде құқық бұзушылық туралы ақпараттар 102 арнасы арқылы хабарланады. Олар ақпаратты қабылдай отырып, хабарламаны кезекші жасаққа жолайды. Олардың оқиға орнына шұғыл түрде шығуын бақылайды. 8-ші наурыз қарсаңында полиция қызметінде ерлер мен қатар қызмет атқарып жүрген барлық әйел азаматшаларды құттықтаймын. Баршаңызға денсаулық, бақыт, еңбектеріңізге табыс тілеймін. Бұл қызметтегі арулар әдеттегіден жиі бас қосады. Әңгіменің арқауы соңғы үлгідегі киім немесе дәмді тағам түрлері болмайды. Үстел үстінде ыдыс аяқ емес, кәдімгі қолданыстағы қылмыстық кодекс. Тергеу басқармасы атына заты сай бөлімше. Бұл жерде қызмет ететін әр ару тергеу ісінің қыр-сырын әбден меңгерген және олар елді дүр сілкіндірген бәленбай қылмысты істерді ашуға ұйытқы болған. Работе следователя можно рассказывать бесконечно. Тергеушінің жұмысы туралы ұзақ айтуға болады. Әр деректің өзіндік ерекшеліктері бар. Ұсақ ұрлықтың өзін ашу барысында түрлі жайттар анықталады. Тергеу кезінде күлетін, қиналатын, тіпті кейде жылайтын сәттерде кездеседі. Тергеуші мамандығын жүрек қалауымен таңдау қажет. Өзін шексіз сүю керек. Мен осы қызметімді бала кезден армандадым. Қыр-сырын білмесем де форма киіп жүру ұнайтын. Әйел тергеуші кез келген ұсақ жайттарды таса қалдырмайды. Ерлермен иық тіресіп қызмет етіп жүрміз. Қылмыскер өз жазасын алған кезде жұмыс нәтижесінен ләззат аласың. Облыс аумағында иығына погон тағып, лауазымына қарай ел игілігі үшін мыңдаған әйел қызмет атқарады. Олардың ішінде тек кабинетте ғана емес,
ел арасында қызмет ететін арулар бар. Олар жедел уәкілдер мен криминалистер. Әнел Сейтмұрат полицияда криминалист тарапшы болып бірнеше жыл қызмет етіп келеді. Қазір Ескелді ауданының полиция. Қазір оның қолында оқиға орнынан табылған құнды айғақтар бар. Олар мұқият зерделеуді қажет етеді. Анель мектеп қабырғасында жүргенде полиция формасын киюді армандап, кәсіби пәндерді терең меңгеруді бастаған. Жалпы мен бала кезімдегі арманым кішкентай кезімнен бастап жаңағы форма киетін, қыз балаларға өте ұнайтын қыз қатынмын. Соларға қарап жаңағы еліктеп, осы менде форма кисем екен ғой деп әр кезде армандайтынмын. Тіпті менің жаңағы сол жаңа Қарағанды академиясына оқуға түсудегі естігенім бойынша жаңа қыз балалар физикалық тұрғыда өте мықты болу керек екен дегенді естіген болатын. Сол себепті мен 9 сыныптан бастап жаңағы спортқа қатыса бастадым. Жалпы қыз баласына өте ауыр жұмыс қой негізінде. Бірақ та егер өз мамандығын сүйсең, егер саған өз мамандығың ұнаса, онда әр нәрсе етін үйреніп кетеді. Әр күн өзі әр қызығымен, өйткені әр күні әртүрлі жаңағы оқиғалар болады, әр жерге әртүрлі жаңағы жерлерге оқиға жерлеріне барамыз, олардың өздерінің қызықтары бар дегендей. Анел күн сайын қолы болса спортты серік етеді. Екінші үйінде жақсы көретін спорт залға асыға жететін Анел спортты құралдарды кәсіби дәрежеде пайдаланады. Анелдің спортта жеткен жетістіктерін ауыз толтырып айтуға болады. Бокстан спорт шеберін үміткер, ал қоян қолтық ұрыстан спорт шебері жастайынан полиция формасын киюді армандаған аруға мақсатына жетуге жол ашты. Талай дүбірлі додада топ жарған Анелдің қоржынында ел чемпионаттарының алтын және күміс және қоян қолтық ұрыстан әлем чемпионатының қола медальдары бар. Салауатты өмір салтын сақтап, спортпен қанша айналыссаң да адамның темірден жарылмағаны анық. Уақытпен де, ауа райымен де санаспайтын темірдей тәртіпке бағынған полицейлердің болаттан құйылған көшірмелері әлі жасалған жоқ. Сондықтан полицейлер ақхалатты абзал жандардың көмегіне жүгінеді. Ол үшін күштік құрылымдардың өзіндік емханасы бар. Емханада науқастарға жоғары санаттағы дәрігерлер ең сапалы медициналық көмек көрсетеді. Өйткені тәртіп сақшылары ұзақ уақыт емделуге үйренбеген, қажетті ем-дом жасайтын дәрігерлер аз уақытта полицейдің қатарға оралып, қызметін атқаруға жағдай жасайды. Наше учреждение работает более 30 лет. Бізде жоғары деңгейдегі медициналық қызметтер көрсетіледі. Емхана 30 жылдан астам қызмет етіп келеді. Негізгі контингентіміз құқық қорғау қызметкерлері, олардың отбасы және ішкі істер органдарының ардагерлері. Барлығы шамамен 24 мың адам. Басты мақсатымыз медициналық көмекке жүгінген қызметтерді барынша жылдам сауықтыру, қатарға қосу. Ең тәртіпті науқастар бізде десем артық болмас. Дегенмен қызмет талабына байланысты науқастардың жұмысына асығатын жағдайлары болады. Оны жақсы түсінеміз. Өйткені тәртіп сақшылары қызмет атқаруда уақытпен өзге жағдайларға көп мән бермейді. Ер адамның кез келген жетістігінің артында сенімді серігі әйелдің тұратын ақиқат. Ал полицейлер үшін отбасының орны ерекше. Әсіресе қызметкер аяулы ана, ардақты жар болса. Полиция майоры Шынар Әбілхамитованы қызметінен кейін үйінде кішкене екі қызы мен полиция қызметкері отаға сықтып алады. Шеше көрген тон пішер отбасының ұйытқысы аналары киімін ауыстырғанға дейін қыздары ас мәзірін жайып отбасылық берекелі дастарханда ата-анасын күтіп алады. Балалар кішкентай кезінде енді қиыншылықтар болды. Өйткені балалар кішкентай, өзіміз жұмыста, күндіз-түні жұмыста жүретіміз. Сыртта келіп тамақтарын беріп кетеміз, сырттарынан жауап кетеміз. Өздері ары қарай бір-біріне серік боп, сабақтарын қарайды, бір-бірлерін ойнатады. Сөйтіп өсті, енді 24 жыл болды ішкі істер бөлімінде жұмыс жасағаныма. Жаңағы ішкі істер бөліміне мен 1996 жылы осы наурыз айынан бастап істеп келемін. 2001 жылы сол осы жолдасымыз екеміз тұрмыс құрдық, содан бері 18 жыл болды. Жолдасымда полиция қызметкері. Бірімізді түсінген арқамыздан осы күнге дейін 4 баланы тәрбиелеп осы жұмысты істеп келе жатырмын. Бір жағынан енді әр әйел адам бәрі қолынан келеді деп ойлаймын. Былтыр көп балалы Әбілхамитовтар облыстық мерейлі отбасы байқауына қатысып, Алматы облысы әкімінің құрмет грамотасына ие болған. Міне Алматы облысында ерлермен иық тіресіп, арулар да қызмет етіп келеді. Олар қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етумен қатар отбасылық бақыттың ұйытқысы болып жүр.
арулар, ардақтанылар, сіздерді көктемнің шырайлы мерекесі, 8-ші наурыз арулар мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге жұмыстарыңызға табыс, отбасыларыңызға бақыт пен береке тілейміз. Біз сіздерді қашанда құрмет тұтамыз. Осымен кезекті бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Өздеріңізді толғандырған мәселе болса, экранда көрсетілген мекен-жайға жолдауларыңызға болады. Басымыздың амандығы мен еркіндігін бағалайық. Ертең үлкен өкінішке әкеп соғатын әдет-қылықтардан аулақ болайық ағайын.